Ардақты әкені сағынышпен естім. Тең келмейтін алдында еш қолдағы әке еді отбасымның зор бағы. Жақсылықтың нұрын шашып жүзімен, өсиеті жүрек көрнап үнімен. Өміріме азық болған өнеге, аруағымен қолдап жүрер төбеде. Бүгін міне әулет болып еске аламыз асылды, өлең менен баяндаймыз ғасырды. Құранымыз пана болып сынақта, жаны тыныш болсын дейміз жұмақта. Өкінішпен еске аламыз әр ақтаңда, рахым тілеп жалбарынып жаратқанға. Әруағыңыз болса екен деп иманды ағайын жұрт үлкен асқа жиналды. Кім айтты, жалған мәңгі тұрады деп? Өмірді береді екен бір ақырет. Әруағын сыйлап келген қол жаюға ағайын, бәріңізге рахмет. Ардақты әке, бір жыл өтті сіз өмірден қайтқалы. Жабырқатты сағыныштың жайттары, өкінішті өлеңменен өрілсін, ұрпағының сіз туралы айтпағы. Ауыр сөзді естімеген әкеден, тәрбиені алып өсті, бата менен көгерерсің деп білген, осы өсиет қала берді тектіден. Әке, болашақты жарқын етіп өсірдің, әр балаңды бір отау ғып көшірдің, тынбап едің, қамын ойлап тек біздің. Ұлдарыңның ақ отауын берік қып, бата менен қосақтарын серік қып, сәлемдері сізге еліп арналар, шежіреңді тарқататын аналар. Гүл қызыңның ақ жол төсеп алдынан, мастықпен қол бұлғап ең жолынан. Құда жекжат ниетіңе бергендей, құда емес досың болып келгендей. Екі жақтың тілектері бақыт қой, тойын көру оларға тек шаттық қой. Тұяғыңнан сүйдің тағы немерені, үй шашарлар кеңейтіп ет керегені, тентектерге беріп едің саяңды, бейнеңіз мәңгі қалды көзінде. Сол бақытқа тәубетіп жүргенде, болашаққа үміт етіп сенгенде, бұйрық келіп от жанарың сөнді ғой. Бұл әмірге бар шәулет көнді ғой. Немерелер сұрап жатыр түсінбей, атам қайда, бізге неге келмейді, баяғыдай құшақ жайып кірмейді. Балапаным, адам деген мәңгі емес, атаң енді бәрімізге таңғы елес. Қол жаямыз, Құран бағыштап атаңа, кішкентайым, сен де қосыл батама. Өксік толып, кеуделерге сыймады, жан достарың, құдаларың қимады, бірге оқып, өскен кезде еске алып, өкініші оларды да қиынады. Айырылып қалып, ең сүйікті адамнан, жұмағынан орын сұрап Алламнан, амал дәптер берілсін деп оңынан, қабыл алғай игі амалды тірілердің қолынан. Ардақты әке, сүйікті ата, сыйлы құда, адал дос, жанашыр бауыр, жатқан жеріңіз жайлы,
төріңіз жұмақ болғай. Асқар тауым, өзің едің салмақтым. Сәл биікке өрлесем сен мақтандың. Өзің барда жеткен әрбір жеңісім, ол да сенің арқанда ғой ардақтым. Сағындым әке, жарқын бейне жаныңды, кім түсінер қайғы жұтқан жанымды. Жырақ жүрген кей кездері жаныңда, кешір әке, түсінбеген қамыңды. Шың басына қарап тұрып ойланам, сағым болып бір көрінсең жайланам. Шөлейт жердей жаңбырға еш тоймаған, мейірімді аңсап әке, ой қалам. Таңсанамын атқан бақыт таңдарға, қызғанышпен қараймын әкесі бар жандарға. Әкешім ау, мұна өмір жалғанда бір өзіңнен асалатын жан бар ма? Үлгі болдың маған және бар жанға, тура жолға бағыт берген жалғанда. Өзің барда қанат қақтым арманға, өзің менен бақыт деді-ау әр таңда. Тек жақсылық өзің менен көргенмін, бұл күндері мейіріміне шөлдедім. Әке болды, орның бөлек өмірде, өзің қалап бұл өмірге келгенмін. Өзі барда тай тұяғым шалынса, қарадың рас, көзің менен кешірім. Өзің барда арайлап атқан таңым, шуағынды бұл күндері сағындым. Алынбайтын асқар тауым биігімсің, әкешім, сағынам күйіп ішім. Көңілім құлазиды сағыныштан, бұлбұл құстай орманды сағынысқан. Әр қашанда биік сенің қадірің, сағынышпен қайғыдан мұң тағындым. Өзіңсіз өтіп жатқан күндеріме өкпелеймін, бұл сыңына тағдырдың. Әр қашанда ойымдасың жан әкем, әкелерін сағынбайтын жан бар мекен? Әкешім, оңаша мен қалғанда, сені аңсап сағынамын жалғанда. Алланың бұйрығына дауа бар ма? Өзі берген өмірін өзі алған. Орның қалда ортайып асыл әке, еске алып өзіңізді жабығамыз. Сол бір асыл бейнеңді жан әкетай, аңсаймыз да сағынамыз. Арамызды құран ғана жалғаған, пендеміз ғой, дұғамыз бар арнаған. Жәннат үйін жаныңда аралатсын, жаратушым жаңына паңалатсын. Әкешім, отың бар сөнбей тұғын, ол мәңгілік жанады көрмей тыным. Ұрпағым бар, ел менен ер намысын, тірі тұрса қолына бермей тұғын. Жатқан жерің жәннаттың төрі болсын, жан әке, топырағын торқа болсын. Иманыңыз мәңгілік жолдас болып, әруағыңыз ұрпағынды қолдап жүрсін. Әкедей болып кетті. Осы кісіні талай қызықшылығын көрдік, талай ойнадық, еркеледік бәрін. Осы кісі 70-ке толып атты дегесін, бәрімізді қимаймыз, айтамай қой, мүмкін емес деп. Жүз жасаңыз, әке ретінде жол көрсеттіңіз, біраз тәлім тәрбие бердіңіз. Құрметті Макка Қожахметұлы, жүйрік уақыттың шүкір қанаты, сізді мағыналы ғұмырыңыздың биік бір белесі 70 жасқа алып жетті. Сіз осы кемелдікке тын жігер, жақын көңілмен келіп отырсыз. Қарты бар ел, қазынасы бар ел дейді. Сол бір халқымызда үлкен сөз жатыр. Осынау жылдар ішінде өмірдің талай белестерінен табысты өтіп, бүгінде өтен жайған алып бәйтеректе үлкен бір әулеттің ақылшы тірегі, арқа сүйері болып отырғаныңызды барлығымыз көріп отыр. Сізді мерейтойыңызбен, шын жүрегіңізбен құттықтап, сізге мықты денсаулық, ұзақ ғұмыр, көрер қуанышыңыз молынан болсын деп тілейміз. Мейіріңіз әрқашан үстем, қадір қасиетіңіз зор болсын. Сізден мақтанамыз, Маккаға. Біздің шаян сол туған күнің құтты болсын. Жасымен жас қосып, балдардың ортасында отыра бер.